Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен мистер Норик. Достар, бүгін біздер дейтін такси болса жалғастыратын боламыз. Достар, такси болса жаңа обновление шықты. Соны соған орай менде брони Roblox өшіп қалды. В общем, жаңадан мен машина алдым. Ол бүгін алдым, міне мерт достар. 2 рет қатарынан 2 рет барабаннан достар 100 мың теңге түсті достар. Просто шок болдым ғой. 7-де 1 осыған қуандым достар. Достар, в общем, лайктарыңызды басыңыздар достар. Сіздерге таксиміз өте қатты ұнап қалған сияқты, өйткені күніне 20 просмотрдан көбейіп жатыр достар. Рахмет достар, осы видеоны да, осы видеоға да лайктарыңызды басып және достарыңызға жіберіңіздер. Төменде подписаться деген қызыл кнопка бар, соны сұрғыл түске айналдырып кетіңіздер. В общем, бүгінгі біздің мақсатымыз барабан айналдыру. Кеттік. Мен қазір, мысалы, қазір мен қазір 150 конфет жинап алайын, сосын ары қарай видеомды жалғастыратын боламын. Достар, міне енді басқалар достар менде сынбады, сондықтан да 146 конфет жинадым. Алып кеттік. Енді біз қазір барабан ашатын боламыз. Мына боттар не істеп жүр? Дөңгелек қой машинаны. Мә, достар, дөңгелек түсті. Келесі конфет достар, кеттік. Мына нубтар не істеп жүр? Мәссаған, нуб. Міне. Екі икс конфет па әлде машина ма? Мәссаған, достар, қытай қалды. Жетпейді достар, ақшам. Мына конфеттім жетпейді. Міне менің Мерседесім. 7-де 1. 7-де 1 ғой. Мына боттар ше, неғып қосылатынын білмеймін осы. Еппейді. Қосылсын күн міне, екі міне. Мә, ана жақта бір не көп қой. Қысқа қып. А, менде екі икс бар ғой, қазір ақша жинап алайық достар. Машинаны да төніп достар, бұның бұл машина төніп алған мен ютубқа салатын боламын достар. Сол видеоны күтіңіздер. Достар, бұл менің мамамның соты түсіріп жатқан. Енді жаңа сотқа алған кезде тағы да басқа видеолар түсіретін боламын. Бәрі жаңа ғана осыны бізді айтамын ғой. Опа, екі икспен. Ой, не болды? Оны гражданскийлерде береді. Кеттік ал. Келесісі. Хоп, хоп, хоп. Сіздерге такси болсын ұнай ма достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Маған достар, қазақтар тіркеліңіздерші, өтінемін. Бәрі орыс достар. Орыстар тіркеліп отыр ма? Әйтеуір сондай бір бәле орыстар тіркеліп отыр ма? Видео неме достар, видео қазір шығады, 7-ге шығуы мүмкін, немесе аз, ертең шығады достар, азанда. Барабан ашатын боламыз, кеттік. Хоп. Маған мына бір машина түсу керек, өйткені редкий машинадан мыналар, бірақ қатты жүреді достар, білемін. Мен негізінде достар тағы да бір машина алғанмын ғой. Мықты машина түсіргенмін ғой алдындағы барабаннан. Көп бәрі машина түсіріп алғанмын. Тек ана нені түсірген жоқпын да, мифический түсірген жоқпын. Сол кезде мен видеоға түсіре алмадым, достар. Еще Роблоксты да өшіріп алдым. Роблоксты өшіре беремін. Мың түспеш, мың түспеш, 10 000. Е, достар, 10 000 берді. Мәссаған, достар, 10 000 берген. О, гелик жүр ғой. Гелик аламыз ғой, достар, а? Алтыда берген, бірақ жұмысы аз екен. Жетіде бір ғой. Не дегенмен де Мерседес қой. Осыны берген. Негізі БМВ аламыз жақында. Оғаннан әлі көп. Достар, достар, сіздер жазып беріңіздер, қандай машинаға, кез келген машинаға ақша жинаймын, достар. Мысалы, 400 мыңға ма, Майбах. Майбахқа көп уақыт керек, оған бір Роллс Ройс керек алу үшін. Роллс Ройс болсын, ақша жинап ала аламын. В общем, достар, сіздермен болған мен, мистер Нурик. Достар, комментарийға жазыңыздар, жинаймын ба ақша. Достар, всем пока.